Сәлем достар, сіздермен Болатбек Айгөркен. Бүгін біз қазақ осы күйін Бейсенғали Ғазитов шығарған қазақ осы жырын үйренетін боламыз. Ең бірінші мен сіздерге тартып көрсетейін. Міне, достар, осылай тартамыз. Ал бірінші біз ең бірінші біз мына бас бармағымызды мына до нотасына қоямыз. До несінші нота? 2, 3, 4, 5. Бесінші нотада. Бесінші нота, сосын және деп негізінде қазақ осыдан тек деп жүрмейді. Одан 1, 2 асты, 1 жоғары. Сосын деп 3 рет істейміз. Сосын мына жерге мына 4-ші саусағымызды міне 7-ші нотадағы ре нотасына қоямыз. Сосын мына 2-ші саусағымызды 7-ші редегі саусағын аламыз да 2-ші саусағымызды до саусағына қоямыз да дейміз да ми саусағына қоямыз. Ми нотасына қоямыз. Қойдық. 1 деп істейміз. 1. Сосын ре нотасына кіреміз да дейміз. Сосын 2-ші саусағымыз доға қоямыз да 3 рет істейміз. Сосын мына 1-ші саусағымызды кіші сол емес, үлкен солға қоямыз дейміз. Сосын 1 рет істейміз тек қана. Жоғары, жоғары. Төмен, төмен, жоғары. Сосын доға қоямыз да деп 1 рет істейміз. Сосын реге қоямыз. Сосын ля 2-ші нотадан. Ля қоямыз. Ашық, сол бейтіп баспаймыз ешқандай. Ашық тұрамыз бірінші. Дейміз. Енді мына бас бармағымызды 5-ші пернедегі до саусағына қоямыз да мына саусағымызды солге қоямыз. Дейміз да мына саусағымызды доның қасына қоямыз. Сосын мына саусағымыз қайтан осыған әкелеміз. Тағы ляға келеміз. Жабық ля деп істейміз. Міне осылай міне мына жабық тұрады. 2 рет істейміз. Сосын жоғары істеген кезде солды ашып жібереміз. 1 рет істейміз. Сосын қайтан
істейміз. Міне осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Егер ұнаса сізге лайк басып, комментарий жазып, подписка етуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, достар.